Закиров Роман жібек жолы ауылындағы Ахмет Байтұрсынов атындағы орта мектептің 10-шы сынып оқушысы болған. Ол өнертапқыштыққа алғашқы қадам байқауында ауыл шаруашылығында бір орыннан екінші орынға жүкті тасымалдайтын құрылғымен таныстыратын болдым. Бұл құрылғыны жасау үшін маған осындай ағаш тақтай және коробка және сплишер қажет болды. Бұның жұмыс істеу принципіне тоқталатын болсақ, бұл осындай бұл система түтікшелері арқылы және сплишердің ішіндегі судың көмегімен қозғалады. Және бұның қалай жұмыс істейтіндігін көрсетейін. Менің осы келесі жұмысым бұл суға жүзетін қайық. Бұны жасау үшін осындай резиналар және қозғалтқыш мотор және осындай пластик трубалар, осының пенопласт қажет болды. Бұның жұмыс істеу принципіне келетін болсақ, бұл осындай рычаг қосаңызды осылай айналады. Және осылай суда жүзеді.